Қайлыш қымбатты біздің көрермендеріміз. Сәлеметсіздер ме, балалар? Балаларға арналған ұзын құлақ бағдарламасы арқылы көрерменге танылған Мерей Маханов бүгінде белгілі актер, талантты режиссер. Оның балалық шағы өте қызықты өткен. Алматыда туып өскен Мерей әр жазғы демалыста міндетті түрде ауылға барып, ондағы тыныс-тіршілікпен етене танысып, аунап-қунап қайтатын. Ол бала кезінде тоғызқұмалақ, бокс, тайквондо, жүзу үйірмелеріне ерекше қызығушылықпен қатысқан екен. Кішкентай кезімдегі арманым мен банкир болу болатын. Ақшасы көп болғым келеді деп, неге өйткені енді жасыратын жоқ. Әке шешем мемлекет қызметінде болғандықтан бізде күнделікті керемет өмір сүрдік деп айтпаймын. Қиыншылық болды. Неге өйткені енді тоқырау заманы болды, кішкене тәуелсіздікті енді алып жаттық. Мемлекетіміз де жас болды. Енді ғана аяғына тай-тай басып тұрып келе жатқан сәт болды. Сол себепті ол ешкімді кінәлай алмайсың. Ол заманы сондай болды. Ол жалғыз біздің Қазақстанда болған жоқ қой. Ол бүкіл әлемде солай болды. Мерей Маханов өнерлі отбасында дүниеге келген. Әкесі Жұмағали Маханов Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театрының актері. Анасы Зұлхаят Маханова Қазақстан ұлттық арнасында режиссер болып қызмет етеді. Әкесі гастрольдік сапарда, анасы іс сапарда жүргенде әпкесі Мадина екеуі үйде қалатын. Мерейдің сабағын, тәртібін көбіне әпкесі қадағалаған екен. Ол мектептегі барлық іс-шараларға белсенді қатысып, түрлі сахналық образдарды сомдаған. Жатақхана өде өскеннен кейін ба көпшіл бала болды. Алғаш қазақ балабақшасына бердік, сосын орыс балабақшасына бердік. Беруге тура келді. Сол берген кезде көп сөз білмейтін орысша. Енді сен неге үйренбейсің, сен орыс балабақшасына барып жүрсің ғой десе, жоқ мен қазақпын. Мен қазақша сөйлеймін дейтін. Енді ол кезге бірден ана егемендіктің жаңадан келген кезі. Содан кейін ба білмеймін өзі сол мен қазақпын, мен орысша сөйлемеймін, олар сөйлесін, неге олар қазақша сөйлемейді деп сөйтетін. Сол сәлеметсіз бе, сау болыңызды ғана білетін балармен, сосын жүріңіз ойнаймыз деген ғана сөзді білетін болды. Жұмағали Маханов бір кездері оқу орнын тәмамдап келген тұста Ана Жирена қойылымында Толғанайдың немересін ойнаған. Арада бірнеше жыл өткесін ұлы Мерейге де сол рөл бұйырған. Ол қара шаңырақтың киелі сахнасында 7 жасынан өнер көрсеткен жас актер. Әпкесімен бірге балалар бейнесін шынайы сомдап шығатын. Дегенмен бастапқыда ата-анасы Мерейдің әртіс болғанын қаламаған. Бірақ өнерге жаны жақын бозбала табандылық танытып, актерлық біліммен қатар режиссер мамандығы бойынша диплом алады. Мерейге де ықпалы театрдың көп болды деп ойлаймын. Өйткені себебі кішкентай кезінен бастап тастайтын жер болмай, кейде репетицияға барып отырғызып қойып өзің жұмыс істеп жатасың. Болмаса өзің ойнап жатсаң бір үлкен кісінің қасына отырғызып қойып спектакль көріп отырады. Сөйтіп соның ауасымен демалып өсті ғой. Әубәкір ағамыз бар, Болат Атабаев ағамыз бар, ол кісілердің бәрі енді әйтеуір театрда күнде кеп жүрген бала шамалық болса үйреншікті ғой. Сахнаға шығаруға оңайлау болады деп. Оның үстіне бір жағынан өзің ерте келесің деген сияқты. Сол біздің балаларымызды қатыстыруға тырысатын, содан кейін жаңағы қатыса жүріп соған үйренді. Мерей Маханов бүгінде бір шаңырақтың иесі, екі баланың әкесі. Жары Ботагөз екеуі балаларына лайықты тәрбие беруге барынша тырысады. Шығармашылық жұмыстан қолы тимей жатса да, балаларына уақыт тауып, жеткілікті көңіл бөледі. Себебі өзінің бала шағында іс сапарда жүрген ата-анасын қатты сағынатыны, суретін құшақтап ұйықтайтын кездері әлі есінде. Жаман жолға түсіп кететін сияқты ондай сәттер өмірімде болды, жасыратын жоқ. Оны Алладан жасырамаған нәрсені сіздерден жасырамаймын ғой. Сәттер болды. Бірақ сол сәтте мен кідіріп ойланатын. Бұл ісіме менің әке шешем разы бола ма? Шын айтам. Мен істеп жатқан бұл тірлікке барсам мен ата-анам разы бола ма? Ертең мен түбі қай жаққа барамын? Болашағым қандай болады? Мен ертең әке шешемді қарабет қылғым келмейді дейтін ең басты мәселе сол болатын менде. Мен ата-анамның алдында озат болып көрінгім келеді, жақсы жағынан көрсеткім келеді. Айгүл, танысқаныма қуаныштымын. Мен де қуаныштымын. Енді жиі кездесіп тұратын шығармыз. Қазақстан ұлттық арнасынан көрсетілген Ұлжан, Айналайын, Көк тарландары секілді көптеген телехикаяда актерлік шеберлігімен танымал болған Мерей Маханов кәсіби режиссер ретінде қазіргі уақытта бейнебаян, фильмдер түсіріп жүр. Талантты, талапты азаматтың басты мақсаты ұлттық құндылықтарды дәріптейтін туындыларды жарыққа шығару.